Санкт-Петербургте қазіргі заманның ядролық қауіпсіздігі, ядролық қаруды таратпау және қарусыздану үдерістеріндегі парламентшілердің рөлі тақырыбында халықаралық конференция өтті. Қазақстан парламентінің мәжілісінің және ТМД парламентаралық ассамблеясы ұйымдастырған шараға әлемнің 20-дан астам мемлекетінің өкілдері қатысты. Санкт-Петербордағы тәуелсіз мемлекеттер достастығының парламентаралық ассамблеясының штаб-пәтері орналасқан Таврит сарайында әлемнің 20-дан астам елінен келген парламентшілері, көрнекті саясаткерлер, ядролық қарусыздану саласының танымал ғалымдары мен сарапшылар бас қосты. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин форум қатысушыларына арналған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың хатын оқып, сәлемін жолдады. Пример Казахстана особенно актуален сегодня. Казахстан ядролық сынақтардан зардап шеккен мемлекеттердің бірі болып есептеледі. Біздің жерімізде 500-ге жуық ядролық жарылыстар өткізілді. Радиациядан 1,5 миллион адам денсаулықтарынан айырылды. Сондықтан да біз Біріккен Ұлттар Ұйымы қолдауымен ядросыз әлем декларациясы аясында ядролық сынақтарға жаппай тыйым салып, қаруды толық жоюға арналған халықаралық атом жобасын жаһанға ұсынып отырмыз. Осы орайда дүниежүзінің парламенттері ядролық қарусыз әлемді құруға арналған бастаманы қолдап, оны жүзеге асыруда зор үлес қосады деп сенемін. Елімізді азапқа салған ядролық салдарын бейнелеген Таврит сарайындағы ұйымдастырылған ауқымды фотокөрме форумға қатысушыларға ерекше әсер етті. Айта кету керек, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қауіпсіздікті қамту мақсатымен былтыр жаһанға ұсынған атом жобасының жүзеге асырылуы халықаралық конференцияда көтерілген басты тақырыптарының бірі болды. Бүгіндері адамзатты ядролық алапат қаупінен құтқаруға жол бастап берген Қазақстанның бастамасын әлемнің 100-ден астам мемлекетінде қолдап отыр. Нұрсұлтан Назарбаевтың атом жобасы әлемдегі адамзат баласының жарқын болашағы үшін аса қажет. Ядролық қаруды тараптау мен қарусыздандыру тақырыбын көптен бері зерттеп келемін. Бұл әлем саясаткерлеріне үлгі боларлық тамаша бастама. Сондай-ақ жиында ядролық материалдарды бақылау мен тасымалдау мәселелері жан-жақты қаралды. Осы орайда еліміздің парламентшілері қажетті бақылауды қамтамасыз ететін отандық заңдардың тәжірибесімен бөлісті. Конференцияда ядролық қаруды таратпау мен қарусыздандыру жүйесіне қолдау көрсету мәселелері де талқыланды. Парламенттердің басшылары Қазақстанның және елбасының бастамаларының маңыздылығын ерекше атап өтті. Бұл сұрақтардың жаңа беттері 1991 жылы 29 тамызда Қазақстанда ашылды. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев бүкіл әлемде бірінші болып өз еркімен ядролық қарудан бас тарту туралы шешім қабылдады. Одан кейін Семей ядролық полигонын жапты, сөйтіп дүниежүзіне үлгі көрсетті. Қазақстанның бастамасын бүкіл әлем қолдайды. Қазақстан президенті адамзатты қауіпсіздікке үндеп, ядросыз әлемді құрып, ядролық қаруды жоюға зор үлес атқарып келеді. Бүгіндері Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясы көптеген мемлекеттерді біріктірген. Поддерживаем полностью эти инициативы. Ядролық қарудың таралуына үзілді-кесілді қарсымыз. Қазақстан президентінің бастамасын толығымен қолдаймыз. Енді тәуелсіз мемлекеттер достастығының парламентшілері кезекті рет келер жылы кездеспек. Руслан Оспан, Тимур Алтынбаев, Санкт-Петербордан.